Сәлем, достар, баршаларыңызға! Бүгін сіздерге телефон арқылы доверенность алуды көрсететін боламын. Видео ұнаса, сіздер лайк басып, комментарий жазып, арнама тіркеліп кетіңіздер. eGov приложениесін тартып аласыздар, оған регистрация жасайсыздар. Егер де тіркеліп қойған болсаңыздар, өздеріңіздің қойған кодтарыңызды қойып, осылай профильдеріңізге кіре бересіздер. Басты бетте бұл «Е-нотарий» деген бөлімге кіресіздер. Кірген кезде сіздерге разрешение сұрайды. Разрешение, «Разрешить» дегенді басасыздар. Ары қарай «Іс-әрекет түрі таңда» дейді. Бұл жерде сіздер доверенность алып жатқандықтан, сенімхатты таңдайсыздар. Ары қарай төменде ұялы телефон номерлеріңізді жазасыздар. Одан кейін сенімхат берілетін тұлғаның ЖСН номерін жазасыздар. Ары қарай «Осы өтінішке қол қоя отырып, мен дербес деректерді жинауға және өңдеуге келісім беремін» деп галочка қойып, «Қызметке тапсырыс беруді» басасыздар. Әрі қарай сіздерге камера ашылады нотариус арқылы. Соған сіздер нотариустарыңыз құжаттарыңызды көрсетіп, сол жерде толықтырып жазып, оплата жасап, осылай сіздер онлайн доверенность ала берсеңіздер болады телефон арқылы.